біздер логотип жасаймыз. Логотип, ну, для примера давайте возьмем как логотип для строительной компании дик. Для этого заходим в Pixel Lab. Просто как пример ретмени я говорю. Так, и вот такая, вот такую функцию заходим. Теперь здесь нажимаем наверху плюска. И здесь shape дегенді выбирать істейміз. И төменге мына коробкаге басамыз. И мына жерден уже фигурно выбирать істейміз. Да? Например, мынаны алайық. Ну, типа как напоминает домик, да? Мынандай қылып аламыз домикті. Так, птичка нажимать істейміз. Енді төменде мына знаққа нажимать істейміз. Затем мына жерде текстура дегенді тауымыз керек. Мына текстура. Текстура дегенге басамыз. Знак галерея басамыз. И мына жерде мен просто заранее дайындап қойдым. Мынандай цвет. Осындай цветке басамыз. И птичка. То есть заранее галереяда екі цвет дайындап қойуымыз керек. Вот копи дегенге басамыз. То есть еще один копируем. На текста. Затем нажимаем на color. Цвет. Вот color я нажимаем. Бегунок-то вот здесь включаем. И на жерде черный кара цвет таламыз. Кара цвет таламыз. Потом ее вот так вот натягиваем на носне. Птичка. И на жерде находим кнопочку to back деген, да? To back это значит на кара цвет артына кетіп қалады. Вот. Ну, мынаны можно чуть меньше жасауға. Так. И вот так. Былай қылып жасайық. Вот так вот, может, чуть ниже. Так, теперь нажимаем на арт. Асында буква А-ға басамыз. Текст дегенге басамыз. Мынандай текст шығады. Оны бүйтіп алып, мына жерге созып қоямыз да. Өзімізге керекті қылып. Ну, например, мынандай болсын размер. Так, енді бұған басамыз. Бұған басамыз да, new текст деген шығады. Соны алып тастап, соның орнына бізге өзіміздің керекті текстті жазамыз. Например, там строй дом деп мен жазайын, потому что мы про строительство решили, да, логотип жасауға. Это просто набум, просто я говорю. Строй дом. Окей. Так, и мына жерге бүйтіп тартып қоямыз. Размерін. Так, мен қозғап жібердім. Так. Мынаның размерін кішіртеміз кішкене. Ну, бәрін подставить етіп. Ну, где-то вот так вот нормально, да? Теперь мына төменде строк. Строк деген функцияны табуымыз керек. Строк. Вот строк-ға басамыз. Бегнокты қосамыз. И черный. Черный набирать істейміз-де. Именно строк-ты бүйтіп двигать істейміз. Сонда көрдіңіз ғой, да, что сразу обводка появляется. Ну, давайте вот такую обводку сделаем где-то на 20. Текстура дегенге басамыз. Текстурадан опять мына галереяға басып, жаңа ең алдында алдық қой, соны қайтадан басамыз со фонға. И птичка. И сонда у нас вот это название, оно окрашивается именно в этот цвет. Так, теперь мына плюсқа басамыз, мына жерде shapes дегенге басамыз, төмендегі неге басамыз да, и фигураның ішінен бір лайықты какой-то бір фигуралар аламыз да, например, мынаны алайын да. Это вот напоминает мне такой вот чердак. Я сейчас просто на бум выдумываю, сижу, никакой на ходу, да? То есть, узнан фантазия с Гарри. Ну, допустим, была я волосы. Так. Кала черный рабасамс, черный волптрада. Птичка. Енді қайтадан плюс қабасып, қайтадан шейпс қабасып, төменнен, например, на квадратик талайық. И квадратикті на жеге төменге бүйтіп қояйық. Такой. Ну, например, бұл есік болсын. Дом. И вот так вот. Опять кала черный. То есть, вот осылай болсын, да? Птичканы қосамыз. Слайыға басамыз. На слайыға басамыз, да? Бұл жерден транспарент деген функцияны табамыз. Оған басқанда артындағы слойды алып тастайды.
Все, и вот такая у нас пока фигура получается. Вы сначала сохраните тваламыз. Очень жоғарда вилкаға басамыз. Вот save to gallery. Сол жақтағы үш кольцоға басамыз. Қайтадан как бы начало. Төменде слайға басамыз. Бұл жерде выбираем from gallery деген бар. Міне, наған басамыз. Бұл жерде уже выбираем другой цвет. Жына дайындап қойған. Мұнан да кирпичный дайындап қойдым. Птичка. Вот. Теперь жоғарда үш точканы басамыз. На жерде image size. И на жерде custom деген орнына square дегенді выбирать істейміз. Окей. Так, теперь мына текстін басылу тұр ғой. На жерде орны бар, соны алып тастаймыз. Енді жоғарда плюсты басамыз. From gallery дегеннен басып. И сначала бірінші фонды аламыз. Бірінші фонды алып птичка. Соны бетіп натягивать етеміз сначала. До конца. Потом опять плюс, опять from gallery. И жанағы дайындап қойған логотипті қоямыз. И птичка. И бұны тоже бетіп натягивать етіп қоямыз. Жоғардағы мына слайға басамыз. Сосын мына төменде мына первый круг тұр, осыған басамыз. Мына жерде птичкалар шықты, квадратиктар шықты. Сол квадраттар бетіп басқанда екі птичка шығады. Сосын внизу мына екі квадратик шықты, осыған басамыз. И окей. И слойға басқанда осылай, эта операция заканчивается, да? Внизу вот этот значок нажимаем. И здесь мы находим функцию Erase Color дегенді. Соған басамыз. Бегунокты басамыз. И мына жерде пипетка тұр. Сол пипетканы басасыз, да? И пипеткамен мына черный цвет аламыз, да? Выбирать істейміз. Вот черный цвет. И мына жерде птичканы бүйтіп қоямыз. И получается, видите, черный цвет у нас уходит, и вместо него артында появляется вот этот кирпичный, да, кирпичная стена. Вот, и птичка на басамыз. Так, енді келесі жасайтынымыз біздер шаудау деген неге кнопкаға басамыз. Так, бегунокты басамыз. И бұл жерде жана мына кішкене екі функцияны по x, y кішкене қозғаймыз для того, чтобы придать тень. И сюда у нас получается такой вот 3D рисунок. Например. Ну, где-то вот так, да, пусть будет. Мне по X он гакойдам, а по Y он сегзге. Міне осындай логотип шықты. В принципе, бұндай логотипті абсолютно любой бизнеске жасауға болады. Жаңа программаның ішінде бірінші түрлі формалар бар, соларды пайдаланып, любой бизнеске логотип шығаруға болады. Егер сізде бір какой-то қызық идея болса, немесе бір креатив какой-то бір жасағыңыз келсе, обязательно маған жазыңыз. Бәріңізге рахмет, бақытты болыңдар.